Айнур Абдрасел қызы, исламда ел туралы қисынсыз ұғымдар жоқ. Барлық басқа діндердегі басқа қоғамдардағы секілді, ислам дінінде де әйелдердің өзіне тән мәртебесі, өзіне тән құқықтары қарастырылған. Соның ішінде әрине ислам келген кезеңдегі арабтардың немесе басқа да халықтардың басқа діндегі әйелдердің мәртебесімен салыстырғанда, исламның өзінде негізделген ислам шариғатында көрсетілген қағидаттар құқықтық жағынан әйелдердің құқығы әлдеқайда жоғары. Мұны енді исламтанушы ғалымдар көп айтып жүргенде, мен ол астарлы жақтарына тоқталмайын. Тек менің бұл жерде айтқым келгені, ешбір дінде жұмақ аналардың аяғының астында деген секілді әйел ана деңгейі мәртебесін сол деңгейге көтеру ешбір дінде жоқ. Ал енді көп деген адамдар исламдағы әйелдерге қатысты кейбір тыйымдарды, кейбір қағидаттарды айта отырып, әйел теңсіздігі мәселесі бар деп негіздеуге тырысады. Мысалы, Құранның өзінде айтылады, ерлер әйелдерден бір саты жоғары, өйткені олар әйелдер үшін мал мүліктерін сарп етеді дейді. Осы жерде осы бір саты жоғары деген сөзге қарасақ, мұны теңсіздік деп қарастыру керек па, жоғалды жауапкершіліктің күштілік деп қарастыру керек па? Осы жағынан ойластырған көбірек дұрыс сияқты. Бұл жерде мал мүліктерін сарп етеді деген сөздің аясында не тұр? Біріншіден, әйел адамға қалың беріп үйрену. Ислам бойынша оның разылығын, келісімін алып, қалыңын беріп үйрену, одан кейін оны асырап бағу, киіндіру, ішіндіру, одан туған балаларды да асырап бағып, жеткізу, үйлендіру, оқыту, және тіпті әйел адамның өзінің діни білімі жоқ болса, оған білім беру де ер азаматқа жүктеледі. Осынша мәселелермен қоса, жалпы үй ішінің, отбасының асырап сақталуымен қоса басқарылуы, әрекетінің шаруашылық деңгейінде басқарылуы ер азаматқа жүктеледі. Ойлап қарасақ, бұның барлығы бірінші кезекте жауапкершілік деген нәрсені туындатады. Сондықтан да жоғарыда айтылған мал мүлікті сарп етеді деген нәрсе осынша жауапкершіліктің жүзеге асуы үшін қажетті амал болып саналады. Жалпы дін мәселесіне келгенде, мейлі ислам болсын немесе басқа дін болсын, әйелдер мен ерлердің теңдігі деген мәселеден гөрі бірін бір толықтыру деген жағынан қараған көбірек қисынды болып саналады. Мысалы, ер азаматтардың ешқашан әйелдің іс-әрекеттерін істей алмайтын секілді, әйелдер де ерлердің орнына қоғамда соншалықты белсенді қызмет атқарып кете алмайды. Олар бір-бірлерінің мінез-құлықтарына да ерекшеліктеріне де ие бола алмайды. Сондықтан әркімнің өзінің табиғи тұлғалық ерекшеліктеріне сәйкес белгіленген міндеттері, құқықтары бар. Ер азаматтардың түздегі міндеттері көп қоғамдық өмірдегі, ал әйел азаматтардың болса да отбасы ошақ қасындағы құқықтары да көбірек, міндеттіліктері, жауапкершіліктері де жоғарырақ. Осы тұрғыдан алғанда қазақтың әсіресе көзқарасы бұл мәселеге өте әлімсақтан бері деуге болады, өте шет шекарасы нақты айқындалған. Мысалы, Тұрмағамбет Ісілеуұлы жасады, әйел жерден шыққан жоқ, ол еркектің баласы, ерлер көктен түскен жоқ, әйел оның анасы дейді. Яғни дәл біз айтып отырғанда бірін бірі толықтырып, тіршіліктің арбасын бірге сүйретіп, бірінде жоқ, бірін екіншісінен табылып дегендей, бірін бірі толықтыру үшін жаралған тұлғалар екендігі қазақ осылай айтып түсіндіреді. Әрине, жалпы исламда отбасын сақтауға бірінші кезекте мән беріледі. Сондықтан да пайғамбарымыз, әйелдермен дұрыс мәміледе болыңдар, сендердің араларындағы ең жақсыларың әйелдермен дұрыс мәміледе болғандарың деген хадис қалдырған. Өзге діннің өзге ұлттың өкілдері қолынан ине ұстау келмесе де әйелдермен ажыраспайды деп ескертіп отырған, тыйым салынған рұқсат етілген істердің ішіндегі Алла тағалаға ең ұнамайтыны ажырасу деп келтіреді. Және отбасы жауапкершілігі тұрғысынан алғанда әйелдер мен ерлердің жауапкершілігі бірдей екендігіне де негізделіп отырған хадистер бар. Мысалы, әрқайсың, сендер бақташыға ұқсайсыңдар деп келетін хадис бар. Әрқайсың өзінің қол астындағы, қарамағындағы жауаптысыңдар. Патша өзінің еліне жауапты, ер азамат өзінің отбасына жауапты, әйел ер азаматының мүлкіне, отбасының ішкі істеріне жауапты деген секілді. Әркім өзінің жауапкершілігіне нәрседен сұралады. Дінде, жалпы әлеуметтік қатынастарда осындай шет шекаралар белгіленгенімен, шын мәнінде тұрмыстық өмірде әйелдер мен ер азаматтардың көптеген мәселені ақылдаса, кеңесте отырып шешетіні әлімсақтан белгілі жайт. Қазақ та айтады, қабырғаңмен кеңес деп, қабырғаңмен кеңес деген ол жұбайыңмен, отбасымен ақылдас деген сөз. Сондықтан ешбір әйел адамның құқығын шектейтін, онымен кеңесуге немесе оған ой салысуға болмайтын шектеулер, немесе оның жасауына үзілді-кесілді тыйым салынатын дүниелер деген сияқты ұғымдар, қисынсыз ұғымдар исламда да жоқ.